Украинадағы қазақстандықтар мінген екінші ұшақ кешкісі Нұрсұлтан әуежайына келіп қонды. Әуе бортында шамамен 120 жолаушы болды. Келгендердің арасында 4 бала бар. Ұшақ Польшаның Катавица қаласынан жергілікті уақыт бойынша сағат 15:44-те әуеге көтерілген. Әуежайда жерлестерімізді біздің журналистер де күтіп алды. Украинадағы басқа азаматтарды жеткізу үшін тағы бір рейс ұйымдастырылады. Ол қашан және қай бағыт бойынша жолға шығатыны қосымша хабарланады, деді мамандар.